бізде келесі көретін фо циклы екен олай болса осы фо циклын түсіну үшін мына бағдарламаны негізі өзіміз қолмен тергеніміз дұрыс олай болса былай жасап көрейік мына суретті өзіміз қазір шығарайық терезеге мынаның барлығын мен өшіріп тастайын және әрбір қадамды өзіміз жазып көрейік яғни мен мынаны өшіріп тастайын бізге бірінші мынандай терезені шығару үшін шығар не істеу керек ол үшін бізге тертл деп аталынатын питонның бірге келетін модулін жүктеу керек одан соң ол жерде бірден жасап қоятын нәрсе бұл жерде терезе керек бізге яғни канбас олай болса window totдегі скрин деп аталынатын типті пайдаланамыз скрин деп аталынатын анықтама ол жерде берілген әдіс методты қолданамыз ол мен болашақ объектілермен танысқан кезде көретін боламыз екінші бұл жерде бізде window терезе жабылып қалмас үшін оны main loop деген ол жердегі тағы да бір әдісті пайдаланамыз осының өзін жазап көрейік яғни window background color біз енді кішкене түсін басқаша алайық мысалы Deep deep sky blue көк түсті алып көрейік және бағдарламаны іске қосайық міне бізде терезе пайда болды тереземіз бар енді біз осы жерге тасбақаны салайық ол үшін тасбақаға ат беру керек оған біз тасбақа деген ат берейік тасбақа бір немесе және тасбақа бір бізде төрт сол жердегі тасбақа деп аталатын тала, әдісті қолданамыз міне тасбақа бізде пайда болды енді осы тасбақаны түс те болады Таспаха бір Олар, мысалы қызыл түсте берейік және бағдарламаны қайта іске қосып көрейік міне тасбаханың түсін қызылға өзгерттік одан кейін осы тасбаханы алға біз жылжытамыз алға елу қадам жылжы деп айтамыз елу қадам жылжыды одан соң біз оны 90 градусқа бөлеміз бұрамыз яғни солға бұрайық солға 90 градусқа бұрыл дейміз одан соң тағыда да қадам жаза дейік тасбақа 90 градусқа бұрылды және елу қадам жасады енді осы қадамдарды бірнеше рет қайталайтын болсақ тасбақа тағы да солға бұрылады 90 градусқа одан соң тағы да алға қадам жасайды елу қадам тағы да солға бұрылады елу қадам былай жасайды солға бұрылады соңында тағы да 90 градусқа бұрылып өзінің алғашқы бағытына қарап тұру керек олай болса іске қосып көрейік міне бізде алекс деп аталынатын біздің жағдайда тасбақа бір деп аталынатын тасбақа қазір тік 4 бұрышты салды және өзінің 90 градусқа бұрылып алғашқы бағытына қарап тұр егер біз мынаны алып тастасақ онда тасбақа бұрылмай төмен қарап қалу керек иә төмен қарап қалды ал бізге оның бастапқы қалпына бұрылғаны керек дейік бұл жерде көріп отырсаңыздар біз бір бағдарламаны мына жерде бір кодтарды бірнеше рет қайталап тердік осындай мәселені шешу үшін бізге луптар керек яғни циклдар керек төртбұрышты шаршын салған кезде біз бірнеше жол кодын жазып ұзақ уақыт жұмсадық біз төрт рет қозғалу және бұрылу қадамдарын анықтай алуымыз қажет егер біз мысалы төрт бұрыш емес алты бұрыш немесе сегіз бұрыш салатын болсақ октагон хексагон салатын болсақ тіпті 80-42 екі қабырғасы бар көп көпбұрышты салатын болсақ онда бұлай код жазу әрине бізге тиімсіз болады 42 кодды кодты жазу бұл елестету өте қиын сондықтан барлық бағдарламалау тілдерінің негізгі құраушы блогы кейбір кодтарды қайта қайта қайталай алу болып табылады python тілінің фо циклы мұны біз үшін шешеді дейді біздің бірнеше жақын достарымыз бар делік және олардың әрқайсысын кешіміздің қадірлі қонағы болуға шақыратын электрондық хат жібергіміз келеді біз пytтonда электрондық хатты қалай жіберетінін әзірге білмейміз сондықтан бастапқыда әрбір досқа хатты консольда басып шығарамыз демек принтті пайдаланамыз бұл бағдарламаны мына бағдарламаны қазір мен де жазамын және оны іске қосқан кезде бізде мынандай нәтиже шығады дейді олай болса фо деп аталынатын циклды қарап көрейік қараңыздар фо және достар деп жазсақ болады мына жерде фо достар ин одан соң біз тырнақшаны ашамыз және мынаны көшіріп қоя салайын немесе қазір терейік барлығын одан соң мен сіздерге түсіндіремін фо достар ин мысалы асқар алмаз ерлан фо достар ин асқар алмаз олжас мысалы нұрбек барлығының аттарын жасамыз. және Invite, бұл бізде айнымалы оған тағайындау жасаймыз біздің тағайындап отырғанымыз бұл бізде тіркес сәлем одан соң достар кешіме кешімнің қадірлі қонағы бол дейміз кешімнің қонағы бол менің кешімнің қадірлі қонағы бол invite және print invite соңында біз осы принтпен сәлем асқар менің кешімнің қонағы бол сәлем алмаз менің кешімнің қонағы бол яғни мына жерде берілген барлық достардың тізіміне біз осындай шақыруды жасадық оны осы фо лупын пайдаландық фо циклын пайдаландық бұл жұмыс қалай іске аста. бірінші жолдағы фо операторындағы достар мына жерде ағылшынша френд достар айнымалысы ол цикл айнымалысы деп аталады достар атауының яғни мына жерде ағылшын тілінде френд бізде достар атауының орнына басқа кез келген атауды таңдасақ болады мысалы жолдастар деп бағдарлама тура солай орындалады компьютерге бұл жерде қандай айнымалының тұрғаны маңызды емес ал екінші және үшінші жолдар төмендегі ол цикл денесі болып табылады яғни луп боди цикл денесі әрқашан индент бос орынмен жазылады бізде фо лупы циклы жазылды одан кейін төменге бір қадам түстік және төрт бос орын қалдырдық оны біз цикл ішіндегі шегініс деп атаймыз әрбір итерацияда немесе циклдың өтуінде ең алдымен өңделетін басқа элементтер бар жоғын тексеру жүргізіледі ешқандай тексеру жүргізілмесе ә, бұл циклдың аяқталуын немесе Terminating condition демек циклдың аяқталуын білдіреді дейді бағдарламаның орындалуы цикл денесінен кейінгі келесі амалмен жалғасады да. мысалы бұл жағдайда төртінші жылдағы комменттің астында келетін келесі амалмен дейді мына жерде мысалы төмен жағында қандай да бір басқа код беретін болсақ сонымен ары қарай жалғасады дейді яғни барлық циклдегі амалдар орындалып шықты цикл бізде ешқандай басқа да бұл жерде орындайтын амал өрнектердің жоқ екенін көреміз бұл бізде terminating condition болады одан соң келесі жолмен мына жерде бос орындар біткеннен кейін келесі жолдағы кодпен біздің бағдарлама ары қарай жалғасады да. егер өңделетін элемент бар болса цикл айнымалысы тізімдегі келесі элементке сілтеме жасау үшін жаңартылады бұл дегеніміз біздің осы мысалда цикл денесі алты рет орындалады және әр жолы френд басқа досқа сілтеме жасайды цикл денесінен әрбір орындалуының соңында питон өңделетін басқа элементтердің бар жоғын білу үшін фо операторына оралады егер бар болса келесі френдке тағайындау жасалады дейді достар бұны біз кішкене өзіміз қазір ашып түсініп көрейік яғни бізде операция қалай орындалды бірінші фо циклын жазу үшін фо деп аталынатын арнайы питонның кілт сөзін токенін пайдаланамыз кілт сөзін пайдаланамыз яғни одан соң бұл жерге цикл айнымалысын орнаттық және ин деген сөзді тағы да питонның тағы арнайы тілін қолдандық in деп отырғаны мына тізімдегі барлық әрбір элементті достарға тағайында және оны айналып өт дейді төмен жағында осы қараңыздар қос нүктемен жабылғаннан кейін цикл денесіне кіреміз бос орын қалдырылады бұл жерде инвайт деп аталынатын яғни шақыру деп аталынатын бізде айнымалы болды сол айнымалыға біз тіркесті тағайындадық бұл жерде тіркес сәлем дегеннен басталды және де тіркестің мына жерде бірінші бөлігі жабылды одан соң біз конкетенация жасадық және достар айнымалысын алдық алып қойдық яғни достар бірінші рет айналған кезде фо циклына бірінші рет кірген кезде ол бірінші мына тіркесті пайдаланады және достардың орнына бізде асқар қойылады одан соң конкетенация жасалып ары қарай тағы да тіркестер басқа басқа жалғасады бұл жерде леп белгісі қойылды одан соң нүкте бұл жерде нүктені алып тастауға болады менің кешімнің құрметті қонағы бол тағы да тіркес контеация жасалды және тіркесті жаптық одан соң төмен жағында осы фо циклынан кейін inвай айнымалысын ол бізде тіркес осы тіркесті басып шығаруға команда бердік және бұл бір рет мынау үшін басып шығарылды сәлем асқар менің кешімнің құрметті қонағы бол одан соң бізде цикл мына жерде аяқталды сөйтті да қайтадан келесі рет циклға айналып келді фо циклына одан соң тізім тексерілді екінші бізде тағы да бір досымыз бар сондықтан оған тағы да осы жасалды яғни цикл бүкіл мына тізімде берілген тіркестер үшін осы операцияны орындап одан соң барлығы біткен соң ең соңында нұрбектен біткен соң ол өзінің жұмысын аяқтады және келесі бағдарламаға өтіп кетті фо циклының яғни орындалу ағынын көру үшін бағдарлама орындалып жатқанда интерпретатор әрқашан қай амалдың орындалатынын қадағалап отырады біз мұны бағдарламаның орындалу ағыны деп айтамыз депті деп. адамдар бағдарламаларды орындаған кезде әр амалды кезекпен көрсету үшін жиі саусағын пайдаланады мен мына жерде тнтурді пайдаланып қалай өтіп жатқанын сіздерге көрсеттім сол сияқты бізде де осы бағдарламаның питонның өзінің қозғалтқышы қадағалап отыратын саусағы бар деп айтсақ болады ол бізде осы басқару ағыны болып табылады басқару ағыны осы уақытқа дейін қатаң түрде жоғардан төмен қарай жүрді біздің алдығы кодтарда енді фо циклы мұны өзгертеді фо циклының қалай орындалатынын блок схемасын көретін болсақ мына жерде қазір кішкене үлкейтейін фо циклында жазылған барлық амалдар өзінің айналымына келіп орындалды ма дейді егер иә болса онда бірден фо циклы аяқталады және бағдарламаның ағыны келесіге қарай кетеді ал егер жоқ бізде бұл жерде біріншіден кейін екіншісі қалып кететін болса олай болса осыны тағайындаңыз дейді және де луптың ішкін орындаңыз дейді яғни қараңыздар по лупы ол өзінің осы жердегі қандайда қандай да бір кондиция тұр мына жерде бір шара тұр ә, барлық достарды мына жерде аралап шығуы керек содан соң мына ішіндегі операцияны сол үшін орындайды бір лед одан соң екінші рет болса екінші рет қайталайды үшіншісі болса үшінші рет қайталайды солай әр қайсысына оның барлығын қайталай береді яғни басына айналып келіп түсе береді түсе береді барлығы аяқталып соңына жеткен кезде біздің интерпретатор қарайды иә барлығы өз кезегін айналып шықты олай болса біздің лупты аяқтаңыз дейді енді осы цикл біздің таспақа бағдарламамызды жеңілдетеді оны көру үшін мысалы шаршы салу үшін біз төрт рет бірдей әрекетті орындағымыз келеді тасбақаны жылжыту және бұру алекс шаршыны төрт жағын сызу үшін біз алдыңғы кодта сегіз жол жаздық мына жерде біз сегіз жол жазған болатынбыз қазір мен көшіріп мына жақтан жоғарыдан қоя салайын міне мына жерде alex 4 төртбұрышты салдыру үшін біз сегіз жол код жазған болатынбыз ал біздің фо циклы бұны бізге жеңілдетуге мүмкіндік береді бұл жерде төменде берілген код осы әрекетті дәл жасайды алайда үш қана жол кодты пайдаланады мысалы мынаны қазір мен көшіріп және мына жерге қоятын болсам, for i in range, яғни in 0, 1, 2, 3, яғни 4 рет қайтала, алекс-ті алға 50 қадам жыл жет, одан кейін 4 рет 90 градусға бөлдіп жазатын болсам, және басайын, Міне алекс бізге осы кодты туыра жазды, жаңағы 8 кодтың орнына, біз енді 3 қана код жолын қолданудамыз. Сол сияқты мысалы, бұл жерде 42 шаршыдан тұратын, немесе 80 бұрыштан тұратын көп бұрыштарды сызу керек болса осындай фо лупы фо циклы біздің жұмыстарды барынша жеңілдетеді фо циклы біздің бағдарламаны жазуды жеңілдетті алайда кейбір ескертулер бұл жерде айтып кету керек код жолдарын сақтап қысқа код жазу ыңғайлы болуы мүмкін бірақ бұл мысалда біздің басты мақсат ол емес еді дейді ең бастысы біз амалдың қайталанатын үлгісін таптық және үлгіні қайталау үшін бағдарламамызды қайта құрдық демек фо циклын пайдаландық бұл кодтағы 0123 тізбегі мәндері цикл денесі төрт рет қайталанып орындалу үшін берілді біз кез келген басқа төрт мәнді пайдалана алар едік бірақ осы әдіс ең түсінікті оңай жолы болып саналады дейді шынында олар соншалықты көп қолданатын болғандықтан питон тілі арнайы рендж деп аталынатын объектіні қамтиды депті мысалы біз мына жерде осы кодты тағы да өзгертсек болады фо сондай ақ i кез келген яғни айнымалы in range мысалы төрт рет қайтала деп Алекстің жағдайында кодты өзгертетін болсақ және қайтадан іске қосатын болсақ тура жаңағы операциялардың қайталанатынын көреміз енді мына жерде сегіз рет қайтала деп in range 6 деп жазатын болсақ және оны кодты іске қосатын болсақ қазір бізде алекс бұл жерде 4 емес 8 рет әрекетті қайталайды яғни бір әрекетті көріп тұрғандарыңыздай мен мына жерде қазір бірден 32 деп бере салайын және сол орындап жатқан барысында сіздерге айтып түсіндірейін қараңыз алекс бізде қазір не істеп жатыр О циклы іске асып жатыр i Ай, айнымалысы. in range 32 бұл 32 рет алекс алға 50 рет қадам жасайды одан соң солға 90 градус бұрылады оны көру үшін міне тағы да бір әдіске қосайын алекс қазір бізде алға жүрді 50 қадам 90 градусқа бұрылды осыны бізге бірнеше рет қанша рет берсек осы циклдің арқасында қайталап жатыр жақсы фо циклы бізге түсінікті болды деген ойдамын және range деп аталынатын арнайы объектіні де көрдік біз бұл жағдайда айнымалы айды қолданбайтын болғандықтан бізде ай айнымалысы қолданбайтын болғандықтан ол жерде біз төмен сызықшаны да қолдансақ болатын еді дейді мысалы мына жерде кез келген белгіні негізі қолдана беруге болады бұл жерде мүлдем маңызды емес себебі ол біздің жағдайда қолданылып жатқан жоқ тек айнымалы in range 32 болып тұр Компьютер ғалымдары нөлден бастап санауды ұнатады дейді әрқашанда компьютерлерде осы санаудың нөлден басталатын сақтайды, есте сақтаңыз дейді range фо циклымдегі цикл айнымалысына мәндер тізбегін жеткізе алады олар нөлден басталады және бұл жағдайда төрт немесе онды қамтымайды дейді біздің жағдайда отыз екіні қамтымайды немесе мына жерге төрт деген мәнді беретін болсақ ол сол мәнді қабылдамайды яғни қа, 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 ә, қамтымайды нөл бір екі 3. сол төрт мәнді қа, қабылдайды сондықтан жақсы бағдарламалаушы бір нәрсені төрт рет қайталау үшін мынандай код, жол, ә, код жолын жазар еді дейді енді сіз алдында жазылған бағдарламаны өзгертіп тесті өзіңіз тең қабырғалы үшбұрыш фо циклын пайдаланып қалай а, салатын салатынын дұрыстап жазуды үйреніп көріңіз дейді бірақ енді біз мынандай өзгерістер жасасақ не болады депті for color in yellow red purple blue alex color яғни colорды өзгертіп тұрады Айнамалға тізім болып тағайындалатын мәнде берілуі мүмкін дейді олай болса мына кодты жазып көрейік бұл, бұл жерде біз алекстің түсін өзгертіп тұрамыз әр суретті салу барысында alex for color рендж міс бұл жерде біз қазір тізімді береміз ол жерде түстердің тізімін береміз бірінші сары түсте сал дейміз одан соң келесі қадамында рeд одан соң purple одан соң соңында көк қылып сал дейміз. олай болса баста бір қандай да бір синтаксистік қате кетті blue иә мына жерде мынаны жабуымыз керек одан соң біз алекстің түсін өзгертіп отыруымыз керек олай болса алекс колор және ол жерде колор айнымалысын береміз және бізде қазір алекс сары түс одан соң қызыл түс одан кейін perple және көк түсте жазады достар менде қазір видео сөніп қалды батареясы отырып қалды олай болса келесі кішкене осы аз қалған бөлшегін көру үшін тағы да бір сабақ жоқ жазудың қажеті жоқ сияқты тағы бірнеше таспаға әдістері мен амалдары бар дейді мысалы төмендегі кодты теретін болсаңыз онда тасбақаға мынандай пішінді де беруге мүмкіндік бар дейді және де алекс пен ап яғни тасбақа өзінің қаламын көтере алады дейді одан соң қаламын біраз жүргеннен кейін қаламын түсіретінде метод бар деген екен олай болса мына кодты төмендегі мен қазір кішкене көшіріп алайын және де бұл жерде фо циклының пайдаланғанын көреміз оның 30 рет қадам жасалған және бізде тасбақа іздер салып бір суретті салғанын көреміз мына жерде мен барлығын қазір өшірейін кодты алайында көшіріп қоя салайын және бағдарламамызды іске қосып көрейін міне бізде тест деген тасбақаны алдық тест деген таспақа және оның түсін яғни шейп пішінін бірден тертл таспақаның өзіне ауыстырдық жаңа біз жебенің түсінде тұрғанбыз енді біз тасбағаның пішінде тұрмыз сондай ақ оның түсін біз blue көкке ауыстырдық және тет бірінші қаламын көтеріп тұрады pen up бұл жаңа адыс. одан соң бұл Size деп аталынатын бір айнымалыға жиырма деген intageні бердік және мына жерде біз for деп аталатын циклды жаздық бұл циклдің арқасында бізде мынандай сурет басылып шықты ол қалай іске асты for мына жерде тұрған айнымалы маңызды демес. In range. бізге 30 рет қадамның жасалғаны керек олай болса тет stamp яғни ол ол жерде кенепте із қалдырады одан соң әр қадам сайын бұл жерде сайздың сайдың өзгеріп тұрғанын көреміз яғни сайз 20 болды одан кейін 23. әр цикл сайын үш қадамға өсіп отыр тес форвард алға жылжы дейміз ол арға, алға бірінші жағдайда 20 қадам сайт, одан сайын 23, одан кейін 26, 29. әр жолы қадамы өсіп отырады және ол оңға 20 градус бұрылады тец кенепте із қалдыр әрбір итерация кезінде өлшемді үлкейтіңіз тецті жылжыту одан соң және оны бұру дейді осыны 30 рет қайталаған кезде бізде мынандай сурет шықты олай болса достар осы кодты өздеріңіз қарап фо циклын түсінуге тырысыңыздар және ол мүлдем қиын емес деген ойдамын және глоссаримен танысып одан кейін төмен жақта берілген жаттығулардың барлығын орындаңыздар ал мен сіздермен келесі шарттар деп аталынатын төртінші кітап бөлімінде жолғамын. олай болса келесі кездескенше сау болыңыздар